бір халыққа жұмыс қамтамасыз жұмыспен қамтамасыз ету орталығында өрт шыққан кезінде, иә? Неше жылдар еді? Осы биылғы жылда, ағымдағы жылдың жаз айында ғой, маусым айында. Қалай болды? Қателеспесем, осы 2022 жылдың 19 маусым күні, жексенбі күні болатын, қателеспесем. Сол күні қатты ыстық болғандықтан ба, біз жексенбі күні болғандықтан өзімнің жеке шаруаларым бойынша орталық Сайрам ауданында орналасқан ғой енді. Шіркін ауылынан сол орталыққа өзімнің шаруаларыммен бара жатқанда қатты түтін шығып жатыр екен. Сол қарасам біздің ғимараттан жақындап келе жатсам, уже өрт сөндірушілерді осы жердегі тұрғындар шақырып қойған екен. Бірінші болып анаға өзіміздің жеке маңызды құжаттарымыз дейміз, соның ішіндегі өзіміздің компьютер бар. Әлі өзіміздің мекемедегі ұжымдастар ешқайсысы білмегендіктен барынша үлгерейік деп ішіне кіріп бағанағы компьютер құжаттарды шығардық. Сонымен қоса жаңағы енді сол әрекетте бағана басшылық тараптардан да келіп қалды. Басшымыздың орынбасарлары да келіп сол жерде енді не дейді, бір бірімізге тыңдамай енді барынша шақтап қалайық деп жатырмыз ғой документ құжаттарды. Сол кезде айқайлап туды қалыңдар, елтаңбаны қараңдар деген дауыстар шығып жатты. Бірақ ешқайсысы мән беріп жатқан жоқ еді. Иә. Сонымен кім айтып жатты оны? Қателе енді директорымыз, директорымыздың орынбасары айтып жатқан. Сол жерден шықтық. Шықсам қарасам елтаңбаны бана Дулат Абылғазиев деген директорымыздың орынбасары бар. Сол екеуміз бірінші барып елтаңбаны шығарып алдық. Одан кейін барып соны алып барып машинаға салдық. Одан кейін келе жатсам, қара жатсам видеода көрген боласыздар, жаңағы ту сәл қисайып өртенгендіктен, асты өртенгеннен кейін ағаштары тіл қисайып қалды. Одан кейін бағанағы көрші тұрған мекемеден шығып төбеге шықтым да шатырмен барып сол жалауды шешіп үлгердім, ешқандай не болмады. Сондай одан кейін қалған уақытымызда бағанағы өрт болып жатқанның өзінде де сіз жалауға ұмтылдыңыз, иә? Қиын болмады ма? Қорықпадыңыз ба? Мысалға өрттің астына қалып қоям, бірдеңелер басыма түсіп кетеді ау деген сияқты, өзіңіз бір өзіңізді қатерге тігіп жаңағыдай сондай әрекетке бардыңыз. Сол кезде қандай жалпы не нәрсе тұрды, анау жалауды қалай да болса да мен өртке өртенуге жол бермеймін, туды иә өртеп жіберуге жаңағыдай жол бермеймін деген бір не тұрды ма, намыс тұрды ма, патриотизм тұрды ма, не тұрды сізде? Иә, патриоттық ең бірінші сол сондай жағдай болған жағдайда осы Қазақстан Республикамыздың азаматтары кез келген істейді деп ойлаймын. Ондай жағдайда ең бірінші мақсат бағанағы жалауымыз, бағана өрттің сонша азамат тұрмыз ғой енді ана жерде, өрт сөндірушілер ары қарай қатты өрт қатты болғандықтан өрт сөндірушілер жұмыс істеп кетті ары қарай. Одан кейін сонша азамат қарап тұрып біздің сол көк байрағымыз төбемізде іліп қойғанымыз сол өрттен өртеніп жатқанын мен қаламадым. Бірінші қорыққан жоқпын, бірінші көрші мекемеден шығып үстінен шығып жалауды алып жалау аман екенін көрген кезде мен лақтырдым жерге қарай. Сол кезде уже қорқыныш сезім уже алып құтқарғаннан кейін барып қорқыныш сезім пайда болды, өйткені астындағы шатырдың ағаштары уже өртеніп кеткен еді. Соны бассам уже аяқтарым күйіп сол кезде сөйтіп секіріп содан кейін барып сезім, иә. Анау айтады ғой, әдемі ән бар ғой, таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегені. Сізде де сондай болып тұр ғой, иә? Иә, енді бірінші мақсат сол ғой. Иә, осы әннің сөздері нағыз жүрекке енген секілді. Содан кейін сіз аяғыңыз ыстық неге бастым деп тұрсыз, иә? Өртке. Иә, енді өйткені жаңағы шатырдың астында көп нәрсе жанып кеткен ғой, сол кезде астындағы ағаштар жанғаннан кейін бана темір қатты қызғандықтан бана күйді енді сәл қатты жарақат, майда жарақаттары болды енді, сөйтіп алып шықтық қой. Тамаша, иә. Республика күні қарсаңда президентіміз арнайы сізді қабылдауына шақырған екен, арнайы құттықтаған екен, марапаттаған екен. Құттықтаймыз, иә. Қандай күйде болдыңыз, қандай сезімде болдыңыз? Енді күттіңіз ба жалпы, сізді шақырады президент, сізді қабылдайды деп, осындай сәттен кейін сізді қабылдайды деп жалпы ойладыңыз ба? Енді бағана өзіңіз айтып отырсыз ғой, күттіңіз ба? Ондай бағанағы әлеуметтік желіге таралып мен бұндай бағана телеарналарға сұхбат беріп мен
өзіміздің аудан басшымыз бар Оласбек Сәдібекұлы. Бұл кезде облыс әкімінен марапат алып, одан кейін барып өзіміздің Қазақстан Республикамыздың президентінен марапат алған ондай ешқандай сезімде болған жоқ. Мен ойда болмады. Ойда да болған жоқ қой. Ең бірінші бағанағы өзіміздің аудан орталығымыздың аудан басшымыз Оласбек Сәдібекұлы әкіміміз ең бірінші келіп, ертесіне енді бәріміз басқа мекемеге жайғастырып болғандықтан келіп арнайы келіп құттықтап марапатын айтты. Енді одан кейін ондай ешқандай ондай сезім болған жоқ. Бір күні басшымыз тарапынан айтып шақырып отыр, Астанаға барасың, дайындал деп. Мен ол кезде де сенген жоқпын. Мен оны кейін ол жақта сезім әзіл деген шығар деп ойладыңыз ба? Айт әзіл деген. Пранк жасайын деп отырған шығар деп. Яғни президент қандай марапат тапсырды? Президент ерлігі үшін деген орден тақты. Өте қуаныштымыз, сондай сезіммен бөлісіп те жеткізіп айта алмаймын іштегін.